Отандық бойзбендтер су жаңа трек ұсынбаса да, тыңдарман арасында сұранысқа ие. Мәселен, Мистерион Стоп алсақ, талай жылы өнерде жүрген жігіттер бүгінде хит ән жоқтың қасы деп отыр. Аз ғана репертуармен танылған Мистерион Стобының сахнада жүргеніне 10 жыл. Жігіттер тың туындыларды жиі ұсынбаса да, тыңдармандар жүрегінен ойып тұрып орын алғанбыз деп отыр. Біздің ерекшелігіміз, мен ойымша Мистерионсың әр әні хит. Бізде ән көп емес. Мысалға бір Мистерионсың бір көп десе бір 25 әні бар осы уақытқа дейін. Ол басқа әншілермен салыстырғанда өте аз. Бірақ біздің әр әніміз халықтан ит, тыңдарманымыздан ит. Әр туындымыз хит болды деген Мистерионстық жігіттердің жас орындаушыларға көңілдері толмай жүрген сыңайлы. Қазіргі уақытта жастар кішкене музыка жағынан адасып жатыр деп ойлаймын. Қазір көбінесе жаңағы хайп, жаңағы бір хайповый сөздер дейді ғой, солармен алады және де аранжировкамен. Ал әнін мелодия жағына келетін болсақ, өте сапасы төмен. Ал соңғы кездері жас топтарға жетекшілік етіп жүрген ордалықтарға бұл сөздер жаға қоймады. Жігіттер өздері продюсерлік еткен жаңа буынның сапалы дүние жасап жүргеніне сенімді. Музыкалық талғамы жоғары бүгінде. Кезінде бәрібір жіңішке бағытта қабылданса, бүгінде кеңінен тараған дүние, сондықтан да кеңінен тараған. Менің ойымша сода айырмашылығы ең бастысы. Орда тобы сияқты ғұмырлы болуды қалайтын жас таланттарға танымал төрттіктің айтар кеңесі бар. Бойзбенд ұйымшылдықтың арқасында сахнаның сәніне айналғандарын айтады. Бойзбенд ол топ деген нәрсені білдіреді. Бір ұйымшылдықтың нәрсесін білдіреді. Сондықтан да сонысымен бойзбендпін, әйтпесе әрбір әнші өз жеке дара. Осында тұрған азаматтардың өзі де жеке бір тұлға. Сондықтан да біз бәріміз біріккеннен болып, біз топпыз.